Бәріңе сәлем, қалайсыңдар? Қазір бір история айтып беретін боламын. Видеоның соңына дейін қарасаңыздар түсінетін боласыздар. Менің 1 жастан 3 ай асқан ұлым бар тұғын, осындай ойнап жүрген бала тұғын. Суббота күні таңертеңнен кешке дейін қайта-қайта құсып, қайта-қайта іші өткен болатын. Бір күн целый күн бойы ауырды. Сонымен ертесіне суббота күні таңертең дауысы шығып жатыр, тық-тық деп. Сонымен қарап қалсам, баламның екі көзі жоғарыға қарап, жаңағыдай дірілдеп жатыр да. Сонымен шошып кетіп, скорый шақырып, сөйтсек судорог ұстап жатыр екен. Скорый шақырып, сонымен больницаға келдік. Бізді больницаға сразу жатқызып тастады. Балама осылай ұстап тұрып, укол салып, сөйтті. Сонымен реанимация туралы бірдеме айтып жатыр. Мына жерде мен паниковать етіп, жылап жатырмын ғой. Сонымен судорог ұстағаннан кейін балам енді әлсіреп қалды ғой, кеше целый день тамақ ішкен жоқ. Сонымен осындай 2 система құйды балама. Мынандай кататор деген бар екен, мына жерінен ашады да бұрап, сонымен система қояды, қан алады, әйтеуір сондай укол салады деген сияқты, сондай қойып қойды қолына. Содан балам ұйықтады, демалды. Мен жаман қатты переживать еттім. Одан до обеда мен енді осы больницада жүгіріп жүрдім ғой. Сонымен мен дым тамақ ішпегенмін, завтрак дым ішпегенмін. Сонымен сүт шықпай жатыр. Мына жерде балам қиналып жылап жатыр, қарны ашып. Сонымен мына жерде мен тартқылап. Содан мен осы больницаның берген тамағын ішуім керек дедім да. Осындай вермишельдің сорпасын берген болатын первыйға. Сосын второйға картошка берді и компот берді. Соның бәрін балама сүт болсын деп осыларды ішемін дедім да, осының бәрін тауысып өзім ішіп алған болатынмын. Содан соң енді күйеуім қасымда болды ғой до обеда. Одан кейін ол үйге қарай кетіп қалды да, үйге барып мына жақтың магазиннен маған осындай сыр, нан, творожный сыр, творожный масса, осындай йогурт, сондайлар әкеп берді, барып магазиннен. Сөйтіп балама да агуша алыпты, одан анадай сок алыпты. Мен қайдан білейін, оны ничего не думала ғой, короче. Балаға, оказывается, андай овощ, фрукты да дым беруге болмайды екен ғой. Сонымен кешкі сағат 5-те осындай гречка каш әкеп берді. Оны жеп алдым. Одан күйеуім кешке осындай тамақ әкеп берді. Ет, картошка, сәбізі бар ішінде. Енді баланың ауырғаны анаға әрине қиын болады. Ешқандай бала ауырмасын деп тілеймін. Мына жерде баламның көңілін аулап, әйтеуір ойнатып жүрмін. Содан соң бір кезде балам осылай жатты да, Марғұлан деймін, үндемейді. Марғұлан деп қайта-қайта айтып жатырмын да. Балам қарашы деп, сөйтіп әйтеуір жаймайын деп қарады. Әлсіреп қалды балам. Сонымен система салып жатыр әйтеуір. Бүгін 5-ші күн әлде больницадамыз. Сол Алматыдағы, апорт жақтағы инфекционный больницада жатырмыз. Бұйырса енді баламның тезірек жазылғанын қалаймын. Астына комментарийға өздеріңіздің ақ тілектеріңізді жаза кетіңіздер. Сау болыңыздар.